мұсылман ер адам өзіне сондай бір таза мұсылман қыз келіншекті іздейді оныменен бақытты отбасы құру үшін және де ер адамдар көбіне ұзақ таңдамайды яғни талаптары аса бір қатты үлкен емес алайда қыздардың талаптары керісінше болып жатады олар Ә, бағанағы бай болғанын қалайды әдемі болғанын қалайды мәдениетті болғанын қалайды басқа да яғни талаптары өте көп ендеше осы тұрмыс құру сәтті болу үшін ер адамның сипаттары қандай болу керек соған тоқталайық қыз баланың хақысынан болып саналады әлбетте ол өзіне сондай бір ә, бағанағы оған ұсыныс тастап жатқан ер бала не оны оның жұмысы болғаны ол бір текті отбасыдан болғанын қалауы ол оның хақысынан дейді бағи, бірақ та мына нәрсені әйел адам ескеру керек оның осы қалауы еркектің мінез құлықы еркектің діндарлығы оның имандылығынан жоғары тұрмау керек яғни ең бірінші орында ол не нәрсеге мән беру керек ер адамның имандылығына оның мінез құлқына оның діндарлығына мән беру керек содан кейін барып қана осы нәрселерге мән бере бастаса болады әрдайым есіңізге алыңыз ризық беруші ол алла тағала қаншама жас жігіттер бар бастапқы уақытта ақшасы болмай сол ақшасына қарамай оған қыз бала тұрмысқа шығып кейін алла тағала оның ризығын кеңейтіп оларды байлардан етті және қаншама бай жігіттер бар оларды яғни соларға тұрмысқа шығуды көп деген қыздар қалады бірақ сол жігіт үйленгеннен кейін алла тағала оны кедейлерден етті байлық пен кедейлік ол еш уақытта тұрақты емес қазір кедей болған адам ертең бай болуы мүмкін қазір бай болған адам ол кедей болып қалуы әбден мүмкін. мүмкінсізге Сізге тасап жатқан жігіттің табысы қай жерден болып жатқаны жайлы сұрастырыңыз ол харамнан ба әлде халалдан ба егер де ол халалдан болса яғни егер де ол кешіріңіз харамнан болатын болса немесе ол біреуден зұлымдықпен тартып алып жатқан адамдардан болса ол малды ол дүниені онда ондай адамға тұрмысқа шығушы болмаңыз ал ер адамның мамандығына келер болсақ қыздар әлбетте сондай бір әртүрлі мамандықта болғанын қалайды біреулер инженер болғанын біреулер жаңағы дәрігер болғанын қалайды біреуі өзінің бір бизнесі болғанын қалайды әртүрлі сондай бір нелерді мамандықтарды қалайды әлбетте қыз баланың ер адамның бір мамандығын басқа мамандықтан артық көруі айып емес тек қана ол қыз ұмытпасын мамандық олардың бақытты не бақытсыз болуына себеп болмайды оның мамандығына мән берместен бұрын сіз оның мінез құлқына имандылығына оның араласатын ортасына мән беріңіз ал ер адамның келбетіне келер болсақ әлбетте қыз баланың ә, жаңа ер адамның келбетіне мән беруінде ол бір ол да бір ешбір айып емес ә, кейде қыз бала ер адамның әдемілігі ретінде оның ұз, бойы ұзын болғанын қалауы мүмкін немесе оның мына не дейді жаңағы иықтары кең болғанын қалауы мүмкін енді әр қыздың өзінің қалаулары әртүрлі және әдемілік өлшемі әртүрлі болып жатады және бізге білу керек болған нәрсе ер бала қалай қыз баланың әдемі болған қаласа дәл солай қыз бала да ер адамның өзіне ұнайтындай бір келбетте болғанын қалайды сондықтан да омар ибн аль хаттаб радиаллаху анхудың бір сөзі бар қыздарыңды сондай бір жам, өзіне ұнамайтын яғни yani, бет әлпеті ұнамайтын ер адамға тұрмысқа шығуға мәжбүрлемеңдер дейді расында дейді ә, олар сендер яғни yani, еркектер қалай өздеріне ұнайтын бір келбетті жақсы көрсеңдер қыздарды. дәл солай да қыз балалар да ер адамның өздеріне бір ұнайтын келбеттері болады олар сол сондай бір келбетті қалайды дейді жалпы ер адам маймылдан әдемі болса жеткілікті деп айтып жатады ғой ә, негізінде сол ер адамның әдемілігі сұлулығы ол оның іс әрекетінде ол оның жауапкершілігінде ол оның сөзге беріктігінде ол оның бағанағы ә, не дейміз ә, қыз балаға мән беріп барынша оның көңілін аулауында ә, осындай бір іс әрекеттерді қыз бала ұнатады мейлі ол еркек оның әдемілік яғни yani қыз баланың әдемілік деген өлшемі болады ғой өзінің де әр ә, қыз баланың өзінің бір әдемілік болады өзінің бір талғамы болады қыз Ер, ер, ер адамның түрінде сондай түрге сәйкес келмесе де бірақ бағанағы іс әрекеттер арқылы ол оған деген несі махаббаты ашыла бастайды хадиша анамыз